Әлеме бізде студияда дегіле Қырғызстандың дамын дүйінігі танытқан, желеген желбіреткен, өзінің көптігін женгіштерменен бізді қуантып келе жатқан бокс бойынша спорт чевер Бекназар Тойчиев келіп қалғаншақ. Саламатсыз ба? Келіңіз. Қандайсыз? Жақшылайсыз. Бен сұрған. Мен сұрағымды мұндай қылып түзгім келіп тұрады. Боксқа келгеніңізге жалпы жоннан қанша жыл болды? Жалпы, если естесек, где-то 10 жыл болып тұр. 10 жылдан бері бокстасын. 11 жыл болып тұр. 11 жыл, ең сонын. Мұна ұшыл 11 жылдың ішінде қандай жеңіштер болды, қандай жеңілілер болды, ұшыл туралы айтып бересіз қысқаша карьераңыздан? Ең негізгісі мен үшін маңызды деген жеңіштер бұл емі Россия Федерациясының мастер спортасын толықтау. Ең маңызды мен үшін. Демек, Русияда спорт чеверсіз? Ола, Россияның спорт чевері. Адам баша, адам сұртқар ұшы әл аралық таймаштарда чоң-чоң Манилу болған егіліктер өресе. Ақырқы беттешіңіз туралы айтып өтпейсіз бе? Қашан болды ле, қайда болды ле? Ақырқы беттешім өте қызық болған. Ақырқы беттешімді маңа бір жұма қалғанда звонок келді. Тренерім, мен өзі Новосибирск шарында тұрған ле. Бір жұма қалғанда беттешке шығасын деген мағалымат тұқтыңыз? Тренерім звонок қылды. Бек бір жұма қалды. Соревнования Адайардан. Қандай соревнования десем, международный турнир дейді. Новокузнецк деген шығарды олып дейді. Все хорошо. Мұндай өзімшілі жаңал братчикам бар өзім. Бірге шоғы тренировка қалауыз, братчикам айтым Нұрболот тренировка қалышығыз керек десем. Все дейді, давай. Екоз баштадық, тренировканы баштадық. Анан, мен ешінер соны үлінген жоқмын, просто өзімдің ешімді қылдым. Екі күн қалғанда келдік ұшу соревнованияға келіп, өті волнительный олып, чоң дәрежеде. Ошында мен жақшы егілікті, бірінші месте олдым, жеңдім ұшыл турнирде. Бірінші орында алып еңіз? Бірінші орында алып, өті күшті ватандаштарымды жеңгемді. Анан, 2017 жыл болды. Ошодан кейін мен Қырғызстанға келіп, Қырғызстанда қалып қалдым десем болады да. Ағашын мен Россияда жасшағам, Россияда чоңайғам, ошо сөз үремен Россияда болшылым. Демек, ақырқы беттешіңіз 2017 жыл болған. Аңдан бері 2 жыл өтіп тұр, бұл сіздің спортшыларды машықтыру менен әрек болғаныңыздың себебі болса керек, е? Ошол туралы айтып өтпейсіз бе? Қашан машықтырып баштадыңыз? Как раз ошо 2017 жылы. Почти 2018 болып алып тұршында қышында баштаған, декабрда айында. Декабр айында баштап, ұшылдан бері машықтырып келдім. Азыр бір топ танымал, Қырғызстанға танымал спортсмендер Мұқтыбек Мамасалиев ағайу деген ұшылармен іштешіп. Алардың қатарында әлі қанай десем, емі өзім ағаларды арттырып, Қырғызстанға көп салымын қошып келатқан спортсмендерінің арасында жүрім деген ұшыларды машықтырып, ұшылармен жүріп, ұшылармен достошып, ұшыларменен ағайыны олып, аңдан башқа енелер бар бұрыса. Жолдошуы мақсат деген бұрыса жақшы үміт көрсетіп келдіңіз Қырғызстан спортында. Дағы кімдер? Көп, көп, чын. Мұндай жерде естей албайда қаласың, ақыдың көйінші. Естей, кімді айта албайған болсам жігіттер, білесіздер. Аңдай нерсе болып тұрат, анан, мен мұндай деп сұрағым келіп тұрат. Бокс тармағында әр біріле спортшы, машықтырушы бола алауы? Әмі мұндай дейтті, өзі не каждый чемпион, оны тренер дейтті, не каждый чемпион, оны тренер дейтті. Үші сөзгі мен қошылам, неге дегенде, әрбір кеуірі айтаттан жаңа деп жемін. Допустим, азыр бізде дүйінеді ведущий боксер барда, Ломаченко деген украинец. Аның атасы көптілі чемпион емес, көптілі жаңағы егіліктерге жетіп еген
насколько помню, кандидат мастер спорта, да, Украина. Орто билимдүү деген дейли. Орто билимдүү бокс боюнча. А бирок как тренер, а он один из лучших там, да, эми эң жагындай бийик деңгээлде өтө. Ар нарк жактан, бул жактан, ар тармактардан разнообразно баласын тренировка кылдырып келет да. Анын тренировкасына өтө көп тренерлер суктанышат, өтө көп алдан үлгү алгысы келишет көп тренерлер. Ошого сиз дагы үлгү алып, алардын катарында сиз да барсыз. Обязательно андай тренерлер биз үчүн өтө кандай десем маанилүү. Алардын иштери биз обязательно өз үчүн кичине бир анализ кылып жаңы нерселерди өзүбүздүн арсеналга кошуп дегендей обязательно ушундай кылып турабыз. Дал ушул нерсени сиз кошосуз деген үмүттөбүз. Анан мындай суроо да, дүйнө жүзүндө бокс жаатында биз билебиз, баягы Майк Тайсон, Мухаммед Али дегендерди, Льюис калп айтпасам, Льюис дегендер бар. Ошолордун деңгээлиндеги бокс спорт чеберин чыгарыш үчүн бизде эмне кылыш керек? Бизде эң негизи ушу кандай десем, бизде на самом деле баардык нерсе бар, условия бар, бүт нерсе бар. Болгону кичине поддержка, поддержка даже менин оюмча кичине государство жактан поддержка болду. А так в принципе мен көрдүм, мен бул жерде өтө көп эмесмин, все время ошо Россияда чоңойгонум себебинде бул жерде азыраак билем да мындай жаңыларын. Ошон үчүн мен эч нерсе дей албайм покачы. Но на самом деле бирок балдарда баардыгында таланттуу жигиттер өтө көп, таланттуу мындай аракет кылган жигиттер өтө көп. Мисалы салыштырмалуу Орус өлкөсүндө дагы жүрдүңүз да, колдоо ал жактагы колдоо менен бул жактагы колдоонун айырмачылыгы тууралуу айтып өтпөйсүңбү? Ошондо кандай десем, Россияда бул целая система, да? Спорт тармагы бул өтө чоң мындай целая система десе болот. Ал жерде начиная от медицина жактан баштап психология жака чейин уже баардык жагынан, если сен сборный, допустим, областька кирсең дагы уже все сени ушул жагына кошот, сен постоянно ошол жактан кичине поддержка келип турат да сага. Анан если биринчи область болот, кийин федеральный округ, кийин мындай чемпионат России. Ушундай ошодо мындай, если сен область болсоң кичине, конечно, привилегиясы азыраак. Если сен чемпионат, федеральный округду жеңсең уже все, ал жерде кичине көбүрөөк. Анан если сен сборный Россияга кирсең, ал жерде обязательно ал жерде үчү көбүрөөк. Демек салыштырмалуу колдоо күчтүүрөөк экен, да? Колдоо кичине күчтүүрөөк, ооба. Эң сонун анда мындай кылалы, мырдак эле көрүшчүлөр, эгер мына ушул спорт чөйрөсүнө өнүктүрүү боюнча, Кыргызстанда деги эле спортту көтөрүү боюнча кызыктарылар болсо, балким теле көрүшчүлөрдүн арасында көптөгөн биздин байкелер агаларыбыз бар, эжелерибиз бар, мына ошол силердин көз каранды деген эле сөздү силерге айталы. Албетте колдоо болсо бизде дагы көптөгөн дүйнөгө таанылчу спортчулар дагы пайда болот. Сизге чоң рахмат, Бекназар. Бизде студиябызда бокс боюнча спорт чебер Бекназар Тойчиев болду. Спорт өнүксүн, Кыргызстан алга, эфирибизди улантабыз.